әрбір адамның үш мінезі бар. Басқалардың оған тилейтін, оның өзіне өзі тилейтін және ақырында шын мәнісінде өзінде бар мінезі. Адамдық талпыныстардың биік мақсаты жоғары адамгершілік мінез болып табылады. Мінез әркімнің өзі көздеген мақсаттарына жету жолындағы жігерлі талпынысынан тұрады. Адамның мінезі бәрінен көрі қиын қыстау сәттердегі сыңайының жақсы танылады. Талант тыныштықта пісіп жетіледі, мінез өмір дауылдарында шыңдалады. Аң мінезді адам аңнан да жаман. Мінезсіз адам адам емес. Залымдық пен кек жасырма ішіңе, сыйлар сонда сені үлкенде кішіде. Жақсы мінез бүкіл өмірінің сарқылмас байлығы. Мінезі бір қалыпты адамдардың өмірі де жайма шуақ болады. Адамды бір-бірімен ақылдан көрі мінезі анағұрлым көп жақындастырады. Қашанда қасындағылардың қытығына тиіп, өзі үнемі күйіп пісіп жүретін, сөйтіп жан баласына шақпайтын кісінің ешқашанда баға ашылмақ емес. Ол-олма көбінесе басқалардың соры қайнауына себепші болатын да сол. Мінез құлық әркімнің өзінің кейпін көрсететін айна. Сенің әрбір қылығың басқа адамдарға әсер етеді. Қасыңда адам барын ұмытпа. Ұйықтағың келгенде өткен күн ішіндегі өзіңнің барлық қылықтарының байыбына жетіп алмай, көзіңді жұмушы болма. Берік тәртіп ұстанбаған адам, әрқашан мінезден де құралаққан дерлік адам. Онда мінез болса, өзіне тәртіп ережелердің соншалық қажет екенін сезінген болар еді.